Хабарымызды жалғастырамыз. Маралды көлі жағасынан туристік аймағы ашылады. Бұны жүзеге асыратын инвестор табылды. Ол өз қалтасынан 100 миллион теңгеден аса қыруар қаражат жұмсамақ. Жобаны жүзеге асыру мерзімі 3 жыл. Мұзафар Әлімбаев жырға қосып әңгі айналған Маралды көлі туралы әріптесім Айолым Рахымжанов айтып берсін. Осыдан 3 жыл бұрында Шарбақта ауданында ішкі туризмді дамыту қолға алынған. Бәрі әдемі басталып, Маралды көліне зор үміт артылған еді. Бірақ қуаныш көпке созылған жоқ. Бұрынғы инвестор көл жағасындағы нысандарды бұзып, кәсібін тоқтатты. Біз көлді де бергеміз ол инвесторге. Көлден жаңағы құрт аулауға, Артемий Салинаны аулауға. Сонымен қатар сол инвесторге жаңағы туризмді де дамытқан. Құжаттары дұрыс болмай, құжаттарын дұрыстай алмай, жаңа министрліктен Артемиді оған аулауға тыйым салынды. Ол үкіметке ашуланып, мен салған туризмге салған инфраструктурасын бәрін бұзып кетіп қалды. Енді билік өкілдері бұндай жағдай тағы бір мәрте қайталанбауы үшін жаңа тәсіл ойлап тауыпты. Биыл бөліп тастадық, туризм бөлек, біздегі құрт аулау жаңа көлдің шаруасы бөлек болады. Қазіргі келген инвесторымыз ол толқы туризміз айналысады. Бүгінде Павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы жаңадан келген инвестормен 3 жылға келісім шарт жасасқан. Жоба құны 150 миллион теңге. Инвестор оның 113 миллионын өз қалтасынан шығарып отыр. Маралды көлі жағасындағы туристік аймаққа кіру әрине ақылы болады. Нақты бағасы бекітілген жоқ. Бірақ ойлап отырмыз. Жұмыс күндері әр демалушыдан 700 теңге, ал демалыс күндері 1000 теңге. 12 жасқа дейінгі балалардан ақша талап етілмейді. Олар үшін тегін. Атап өту керек, жергілікті кәсіпкерлер Маралды көлі жағасында кәсіп ашып туризмді дамытуға өз үлестерін қоса алады. Бизнес иесі 3 жыл жерді тегін пайдаланады. Алайда талап әрине пайда келетін бизнес жобасы болуы тиіс. Айолым Рахмжанова, Дәулет Қошқарбаев, ЕРТАС Ақпарат, Шарбақты ауданынан.